Переходим к представлению пары спортсменок в синем углу октагона. Спортсменка из Кыргызстана. Ее официальный вес 56,8 килограммов. Она призер Кыргызстана по панкратиону, КМС по панкратиону, КМС по ММА. В синем углу октагона Бахтыгуль Курманбекова. Жалғастырамыз. В красном углу октагона ее соперница в этом бою. Спортсменка из Казахстана. Ее официальный вес 57 килограммов. Она мастер спорта по жик-пижик. Чемпион Кубка мира по жик-пижик. Призер Азии по жик-пижик. Ее профессиональный рекорд. Это, кстати, ее дебют в октагоне. Поэтому давайте ее также поддержим. В красном углу октагона. Жибек Турабаева! Рефери в октагоне Дауренбек Жакаев. Автоунауту алу жөнөкөй. Жүз айфондун бирин утуп алуу жөнөкөй. Эч кандай маселе жок. Жөн гана балансыңды толуктан. Жөн гана мой оо тиркемесин колдон. Жөн гана билеттерди топтоп, ийгилигиңди кармап кал. Жана албетте билеттериң канчалык көп болсо мүмкүнчүлүгүң ошончолук жогору болот. Hyundai Elantra, 100 iPhone. Мой О, утошо мой. Бойцы на середину. Бойцы, правила знаем, не нарушаем. Внимательно слушаем меня. Пусть команды стоп, все действия прекращают. Покажите красивый, достойный бой. Пожай ручки. Удачи. Прошу. Бахтыгуль Курманбекова, Көкбұрыш, Кызылбұрышта Жібек Турабай. Барлығы жекпе-жекке дайын, Дәуренбек Жақаевтың рұқсатын күтеміз. Алғаш қырау. Бірден. Ашық ұрысқа күшті. Бірек соққыны өткізіп алды қазір Турабаева. Қолмен... Соққыларды дәл тигізе алады екен. Әсіресе оң қолы өте қалыпты Құрманбекованың. Бірден көрсетіп қойды бізге бастығын. Осымен үшінші соққы. Тіпті басымен бақтық сілгерді. Әлдер асындағы жекпе-жектер осындай. Тым эмоционалды болады кейде. Бірден алған тұлды қазір. Турабаева тіпті қарсыласының жейдесінен де ұстап қалған сияқты. Бұл ережеге сай емес. Сақтану керек. Кішкене қарсыласының оң қолынан, бірақ Турабаева қазір ашық ұрысқа кіргісі келіп отыр. Кәдімгідей Бахтыгүлде қарсы емес. Бұлай жалғаса беретін болса, жекпе-жек уақытынан бұрын аяқталатын сияқты. Ерлер жекпе-жегіне тән сонда бір-бірін зерттеу, барлық жұмыстарынсыз ақ алғашқы раундтан қыздар бірден іске кірісіп кетті. Тағы да Жібектің алыстан жасалған шабуылы әрдайым қысым көрсетуде. Октагонның кеңістігін барынша жаулап алуға тырысуда. Ал қырғыз спортшыны күтіп қарап отырсаңыздар, тактикасы күтіп алу. Қарымта. Міне осындай соққыларға Жібектің шабуылын күтеу. Алға шабуылдаған сәттен бастап. Және... елден ұстап. Өте қарапайым әдіс. Қазір. Сайт контроль бұл жерде, және партерді ұстап қалалады. Соққы жаудыға мүмкіншілік жоқ, бірақ соның барлығын соққы жасауға жағдай туғызатын болады. Бақтыгүл Құрманбекова позицияны жақсартуға жол іздейтін болады. Және Турабаева октагонның торын қолданып тіпті сытылып шығып кетпекші. Міне, біртіндеп қарсыласының оң қолын аяқтың астына алды. Сол қолы Құрманбекованың мойнында қалды. Бас ашық. Қорғану қиын, өте керемет. Құрманбекованың орындауындағы қазір. Жоқ, шығарып алды қарсыласының қолын. Жаңғы қыспақтан қазір сол позицияны қалпына келтіруге тырысатын болады. Өте қауіпті әрине. Позиция тым болмағанда бір минут ұстайтын болса, жоқ, басқа жолды таңдаған екен.
Курманбекова. Қазір full mount позициясында. Бұл да өте қалыпты позиция. Соққы жалдыруға болады. Ал Турабаева не істейді бұл жерде. Айналып шығып кете алады ма бұл жерде? Әлі мүмкіншілік бар позицияны сақтап қалуға, бірақ міне-міне қазір Жібек Турабаева шығып кетуге дайын. Жоқ, құтылып шықты, бірақ қалай дегенмен сайт контрол тағы да дәл сол позицияға қайтып үлгерді. Тағы да міне соққы жаудыруда. Тағы да жаңағы позицияны қайталауға тырысатын болады. Иә, фулмаун денішке салып қарсыласының үстіне шықпақшы. Ондайға мүмкіншілік береді ме Турабаева? Міне, бірен саран осылай шабуылдап отыру керек. Партерде белсенділік болмаса, онда рефери спортшыларды аяққа тұрғызуға мәжбүр болады. Бір минуттай уақыт бар әлі. Алда денішке салды және Турабаева қазір қауіпті позициядан сытылып шығып кетуге жақын қалды. Қалай дегенмен қауіп бар әлі. Құрманбекова енді қарсыласының арқасына шығып алуы әбден. Жоқ! Керемет! Әдіс бар, бірақ қателігі Жібектің мойнында алды. Толқындыру әдісі берілді. Стоп! Жібек Турабаеваның қателігі керемет слэм. В этом красивом бою в первом раунде на 4 минуте 33 секунде победу приемом реарный чок победу одержала спортсменка из Кыргызстана Бахтыгүл Курманбекова. Да, спортсменка, за красивый бой.